Елімізде тағы бір әкімшілік аймақ Түркістан облысының пайда болуы қазір қоғамда қызу талқыланып жатыр. Облыс орталығы статусы Түркістан қаласына ауысып, Шымкенттің республикалық маңызға ие қала атанғаны белгілі. Ал бұл жаңа әкімшіліктердің болашағы қандай? Қай салаларға басымдық беріледі? Бұл сауалдардың жауабын әріптесім Нұршапағат Несіпбаев іздеп көрді. Расул Сыздықов бұрынғы оңтүстік Қазақстан, қазіргі Түркістан облысында дүниеге келген. Қазір Еуразия ұлттық университетінің 3-ші курс студенті. Ақпараттық жүйелер мамандығы бойынша білім алып жатыр. Оқуын тәмамдаған соң бірден елге қайтып, туған жердің дамуына өз үлесімді қосамын дейді. IT саласы бойынша қазіргі уақытта Қазақстанда цифрлық Қазақстан бағдарламасы бойынша өте қарқынды жұмыс жасалуда. Мен өзімді сол IT саласы бойынша цифрлық Қазақстанға өз үлесімді қосуға барынша дайындаудамын қазіргі уақытта. Оңтүстік еліміздің экономикасына қан жүгіртіп отырған іргелі өңірдің бірі. Мұнда Қазақстан халқының 16% тұрады. Мамандардың айтуынша, тағы бір әкімшілік аймақтың пайда болуымен жаңа жұмыс орындары ашылады. Ал бұл өз кезегінде адам капиталын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді дейді сарапшылар. Халық тығыз қоныстанған жердегі адам капиталын максималды түрде, оңтайлы түрде пайдалануға көмектеседі. Яғни жаңағы құрылыс саласы дамығаннан кейін, инфрақұрылым дамығаннан кейін сол халықты жұмыспен қамтамасыз етуге жол ашылады, және де кәсіпкерлік дамитын болады. Бұл жердегі халықтың саны көп, және де жалақының орта деңгейі төменірек. Сәйкесінше, қазір бұл шешімнен кейін барып Түркістан облысының дамуына инвестициялар түсетін болады, және соған сәйкес жұмыс орындары ашылады, және белгілі бір деңгейде халықтың әлеуметтік көңіл күйі жақсарады деген ойдамын. Шымкент қаласы мегаполис атанып, өз алдына еншісін алғанымен Түркістан облысында 2 миллионға жуық тұрғын бар. Ал жауапты мекеме өкілдері келтірген дерекке сүйенсек, 2025 жылға дейін халық саны 200 мың адамға артады деп болжануда. Сондықтан облыс орталығын Түркістан қаласына көшіру ішкі көші-қон мәселесін реттеудің бір жолы дейді мамандар. Халықтың көші-қонын өзі реттеудің бір механизмі де, яғни барлығы тек қана Шымкент емес, сонымен қатар қазір бағытты Түркістанға бұрып жасау керек. Сонымен қатар ол жерде жаңағыдай тұрмын ғой, қала маңындағы үлкен ауылдар қала мекендерде үлкен рөл ойнайды. Сол себептен ол экономикалық тұрғыдан бұрын бірінші халық тығыздығын, халықтың қоныстану мәселесін шешу. Аймақта негізінен ауыл шаруашылығы, құрылыс және өнеркәсіп салаларына басымдық беріледі. Ал алдағы 7 жылда оған туризм, көлік және логистика қосылады деп жоспарланып отыр. Түркістан жалпы бұрын кеңес одағында бұл мынау өнеркәсіптің орталығы болған қала негізінде. Үлкен үлкен мекемелер болған, өкінішке орай әзірге олар әзір кезде жоқ. Сондықтан осы мынау статус берілгеннен кейін менің ойымша өрді біріншіден интеллектуалдық орталықтың болады облыстың. Сондықтан өрге жаңағы ең мықты, ең білімді азаматтар жиналғаннан кейін ол дамуына септігін тигізеді деп ойлаймын. Сондай ақ елімізде жаңа 17-ші әкімшілік бірлік пайда болды. Шымкент енді республикалық маңызға ие қала. Шаһар алдында бүкіл Орталық Азиядағы инвестициялар, технологиялар және интеллектуалды ресурстар тартатын орталыққа айналу міндеті тұр. Шымкенттің мегаполис ретінде Астана, Алматымен бірге бәсекелесуге мүмкіндік туады. Сондай ақ жаңағы мына республикалық деңгейде шешімдер қабылданғанда бюрократия азайып, жаңағы қаланың әкімшілігі өзінің жобаларын бірден республикалық деңгейде қорғауына, ұсынуына жол ашылады. Тиісті жарлыққа қол қойылғанмен облыс орталығын көшіру жұмысы кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Тіпті бұл процесс бірнеше жылға дейін созылуы мүмкін. Нұршапағат Несіпбаев, Әнуар Тәуекелов, Хабар 24, Астанадан.